Сарай News. Сәлем достар! Келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз! 2025 жыл бақыт әкелсін, сәттілік болсын, қуаныш орнасын. Аспанымыз ашық, күніміз өте жарық болсын. Және өте көп ақша болсын. Ал ендеше, осындай көңіл күймен біз бағдарламамызды бастаймыз. Әдеттегідей, біз кино әлеміне саяхат жасап, және де қызықты деректер мен жаңалықтар айтатын боламыз. Және жұлдызды қонақпен кездесу өтеді. Сарай News жаңалықтары. Мысалы, жаңа жылды қалай қарсы алдың? Мен отбасыммен бірге өте көңілді қонақ қарсы алдық. Ал қонаққа кімді шақырдың? Мысалы, Дастан. Тағы? Дастанның анасы. Тағы? Дастанның папасы. Тағы? Болды. Тағы да досым Дамир бар. Күшті. Ал сен ше? Ал мен анамба дастархан жаюға көмектестім. Және біз отбасымен бәріміз жиналып, бір-бірімізге мерекелік тілектер айттық. Өте жақсы. Ал көрермендерге сарайдағы достарымыз қалай атап өткенін айтамыз ба? Әрине, достар, оқушылар сарайымызда 7 күн бойы жаңа жылдық шырша өтті. Және де сонымен қатар Ақшақар мен Аяста балалардың өнерін тамашалауға келді. Маған ертегі мультфильмдердің кейіпкерлері ұнады. Олар сондай көңілді болды. Олар өте қызықты ойындар бізге ойнатқызды ғой. Дұрыс айтасың. Ал енді достарымыз осыдан кейін қандай әсер алғанын бірге тамашалайық. Бүгін шара маған өте ұнайды. Бәрі күшті болды. Нажақ ұнайды, мен мамам нажақ апарды. Аязатадан бут сыйлағым келеді. Өйткені мен футбол ойнаймын. Жерде мамаларымен келсе, немесе папаларымен келіңдер. Аязата бізге компьютер берді. Мен Аязатадан PlayStation сұрадым. Жаңа жылға жаңа жыр. Жасыл шырша қасымда билеп барлық бала жүр. Керімсал, 2025 жылға жоспар құрдың ба? Әрине, және де мен өз өнерімді жетілдіріп, бірнеше байқауға қатыссам деймін. Ал сен ше? Мен де құрып қойдым. Осы жылы мен үшін денсаулық жылы. Салауатты өмір салтын ұстанам. Ақбике, бірақ түріңе қараса, жаңа жылдық компьютер жеп жүрген сияқтысың ғой. Ақбике, біздің достарымыз қыстық демалысты босқа өткізбей, көңілді старттар байқауына қатысып та үлгеріпті. Керімсал, мен ұмытып қалдым. Мұнда балалар түйін байлау, азимутты анықтау деген тапсырмалар орындаған сияқты. Елінет? Ақбике, сен қателескен жоқсың. Олар азимутты анықтады. Және бірнеше кедергіден өтті. Және де бұндай байқаулар патриоттықты оятып, пайдалы әдеттер қалыптастыруға көмектеседі. Маған да мотивация болды ғой. Достар, бізде тағы да бір керемет жаңалық бар. Тагир Зариповтың жетекшілігімен Алматы Jazz Band мектебі қазір Америкадағы Атланта қаласында жүр. Шынбай, Қазақстан мен орталық Азиядағы тұңғыш джаз мектебі жаңа жылға дейін бізге керемет концерт қойған еді. Ендеше достарымызға сәттілік тілейміз. Ол жалы оралыңдар. Ақбике, не ойланып отырсың? Анамды ойлап жатырмын. Анамды аз уақыт көрмей қалсам, сағынып қалам ғой. Сені түсінем. Достар, сіздердің аналарыңыз сіздерді өте қатты жақсы көреді, сіздерді аялайды, сіздерге қамқор болады. Сондықтан біз де махаббатымызды көрсетуіміз керек. Біз аналарымызға қандай сыйлық берсек те, олар қуанып қалады. Келсем, оқушылар сарайымыздағы киім дизайны деген балалар бірлестігі дәл осылай жасапты. Суық күндері осындай сыйлықтар жүректі жылытады. Достар, қазір аналарын барып құшақтап, жақсы көретіндерін тағы айтып келіңдер. Тезірек. Құрметті аналар, сіздерге бақыт, денсаулық, шаттық береке тілейміз. Аман болыңыздар. Біз сіздерге әлі талай жетістігімізді көрсетеміз. Керімсал, сен тартылыс заңы деген не екенін білесің бе? Бұны шығарған ғалым Исаак Ньютон. Бұл заң бізге планеталардың қалай қимылдайтынын
және де заттардың не үшін құлайтыны жайлы айтылады. Дұрыс айттың. Қаңтар айындағы ең маңызды даталардың бірі осы Ньютонның туған күні екен. Осы әлемнің бәрі ғалымдарын 4-ші қаңтар атап өтеді. Прикиньте? Тіпті Ньютонды ғылымның әкесі деп те атайды. Ақыры ғарыш тақырыбын бастаған екенбіз. 1969 жылы шолпанға аттанған ғарыш кемесін айта кетейін. Достар, бұл күн жүйесіндегі екінші планета. 12 қаңтар күні Венера 5 ғарыш кемесі шолпанның ауа қабатын зерттеуге аттанған. Сол кезде оның өте бұлтты екені және де Меркурийдан қарағанда өте ыстық екені білінді. Себебі ол 467 Цельсий градусты құрайды. Саған Керімсал, сен мұның бәрін қайдан білесің? Қайдан? Әрине, Википедия. Вау, ғарыш әлемі сондай қызық, әрі тылсым ғой. Шіркін, айтпақшы, біздің де сарайымызда да обсерватория бар ғой. Шолпан көріне ме екен? Әрине көруге болады. Достар, біздің обсерваторияда ғарыш әлеміне саяхат жасауға болады. Есігіміз ашық. Википедия демекші, 15 қаңтар 2001 жыл Википедия алғашқы жұмысын бастаған күн. Вау, бұл біз білетін ең үлкен энциклопедия емес пе? Демек, 24 жыл бойы жұмыс істеп келе жатыр екен ғой? Керемет! Кез келген ақпарат тауып беретін үлкен көмекшіміз. Керімсал, не істеп отырсың? Бағдарлама болып жатыр ғой? Қазір 1 минут аяқтай салайыншы. Ойын ойнап жатырсың ба? Мен де ойнайын. Қазір, Ойбу, Ақбеке, бағдарламамыз басталып кетті ғой. Кешіріңіздер. Ойынды мен де жақсы өрем. Бұл ойынның аты, достар, Sonic Dash. Айтпақшы, Керімсал, Сониктің алғашқы ойыны 1991 жылы шыққан. Ал қазір ол тек ойында ғана емес, мультфильм мен фильмдерде жұлдызға айналды. Қазір Sonic 3 мультфильмін еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіліп жатыр. Және де бұл жолы Sonic хаус изумрудтарын іздеп, роботникпен шайқасқа түседі. Соник пен достары өте мықты және де өте адал достар. Міндетті түрде Sonic 3 мультфильмін көріңіздер. Ал біз не істейміз? Жалғастырамыз. Жұлдызды қонақ Айдара. Достар, бүгінгі біздің қонақтарымыз Voice тобы. Аяулым. Және Үнжу Маржан. Және Ханшайым. Негізі біздің 4-ші қызымыз бар. Амина, бірақ бір себептерге қарай ол қазір больницада жатыр. Сауығып кетсін. Қыздар, көңіл-күйлерің қалайсыздар? Күшті, керемет. Шақырғандарыңа рахмет. Топтың атын Voice Teen деп қоюдың себебі қандай? Voice деген ол дауыс, teen деген тинейджер, голос подростков деген сияқты ғой. Жасөспірім дауысы. Топта болған қалай? Бір-бірлеріңізбен келіспей қалған кездерде болған ба? Негізі, ол достық болғаннан кейін, жұмыс болғаннан кейін болады, мұндай ұрыс-керіс. Бірақ біз бұрыннан бері 4-теміз дос болғаннан кейін бір-бірімізді жақсырақ түсінеміз деп ойлаймын. Қандай елдерге немесе қандай қалаларда болғыларыңыз келеді? Қандай ел? Мен Румынияда болғым келеді. О жерде жақсы конкурстар болады. Сол жаққа барып, конкурстарды жеңіп. Қай жақта? Румыния. Мен Америка қаласына барғым келеді, себебі о жақта Америка қала ғой, Америка еліне, Нью-Йорк қаласына барғым келеді. Себебі о жақта өте жақсы дамыған адамдары да, о жақта мысалыға бүйтіп бөлу деген жоқ ше бізде. Бізде айтады ғой, мысалға ұят деген нәрсе бар Қазақстанда. Ал Америкада олай мүлдем қалыптаспаған. Әркімнің өз жеке ойы бар, өз пікірі бар.
Иә. Ал мен Европаға барғым келеді. Тарихи қала. Қандай қалаларда? Көбінесе Германияға барғым келеді. Қандай мемлекетке сендер бардыңдар и өнер көрсеттіңдер? Оқушылар сарайындағы ұстазымыз Сая Махамбет. Ең бірінші бәріміз барған саяхатымыз ол Турция болған. Ол кезде даже Керімсал бізбен барған ең бірінші рет. 2023 жылы жазда барған болатын. Сосын одан кейін Ташкентке бардық. 2024 жылы мамыр айында барлығымыз бірге Ташкентке барып келген болатынбыз. Роза Востока. Керімсалмен. Иә, бүкіл жерге Керімсалмен бардық. Роза Востока деген конкурсқа барып келдік. Одан кейін біз тағы да Турцияға бардық, бірақ басқа қаласына бардық. Қандай қала еді? Финике қаласына бардық. Финике қаласына барып, ол жақтан да Саяпайдың бүкіл оқушылары жүлдегер болып қайтқан. Біз екеуміз және Керімсал баспаға бардық. Керімсал, сен бармайтын жерің жоқ қой? Неге шақырмайсың мені? Онда келесіде конкурстарға бірге қатысайық. Voice тобын 5 немесе 10 жылдан кейін қалай елестетесіздер? Негізінде, үлкен жол жүретін сияқтымыз осы Voice-мен, себебі алдыға өте көп жоспар бар, соның концерттер бар, әндер бар, соның бәрін іске асырып, дамимыз деп ойлаймыз. Басқа елдерге барып, өз Қазақстанның былай айтқанда болашағымызды негізі басқа үлкен жұлдыздармен, топтармен коллаб болып, сондай күшті болып көремін. Әндеріңіз арқылы не айтқыңыз келеді? Негізі біздің әлі ән шықпаған, бірақ сол әнде біз көптеген жасөспірімдердің ойларын әнге қосып, сол әнмен жеткіземіз деп ойлаймын. Біз өзіміздің өлеңімізді жазғымыз келіп жүр. Ол жақта осы қазіргі жасөспірімдердің былайша айтқанда проблемасы, былай жасөспірім тілінде айтқанда жиза дейді ғой. Прям сондай қылып жазғымыз келеді. Қаншайым сіз өзі сөйлейсіз ба? Мен негізі көп сөйлемеймін. Мыналар екеуі сөйлейді ғой. Сендер қаншасыншы класстасыңдар, бірге оқисыңдар ма? Жоқ, біз негізі Voice-тен өте қызық құралғанбыз. Төртеміз төрт түрлі, бірақ төртеміз бір-бірімізді жақсы түсінеміз. Қаншайым 7-ші сынып, Анжымаржан 8-ші сынып, мен 9-ші сынып, Амина 10-ші сынып. Алғаш сахнаға шыққанда әсерлерің қандай болды? Біз негізі топ болып құралған кезде бізге сразу ұсыныс келді. Бұл бізбен бірге әнін, 91-ның әніші. Соны балапанда орындау. Соны біз ең бірінші топ болып құраласап сол өлеңді жаздырдық. Және де оған өзіміз би қойдық. Сөйтіп бірінші сахнаға шыққан кезде прям бәрін шок қылдырдық қой. Ешкімнің тәжірибесі болмаған, сөйтіп төртеміз сахнаға шығып, бұрыннан бері былай айтқанда тәжірибелі әншілер ұқсап бәрін орындап, әдемі қылып бердік, сөйтіп бәрін шоқ қылдырғанбыз. Қыздар, оқушылар сарайында қанша жыл және қандай үйірмелерге барып жүрсіңдер? Біз оқушылар сарайына мектепке бардық қой, сол кезден бастап, 6 жасымыздан бастап осы оқушылар сарайында тәлім алып келеміз. Ең бірінші мен Сая апайыма келдім әннен. Одан кейін мен осы оқушылар сарайындағы музыкалық мектепке түстім. Осы жылы бітірем, аттестат аламын. Анжумаржан? Біз барлығымыз осы оқушылар сарайында білім аламыз. Кішкентай кезімізден бастап осы жақта өсіп келе жатырмыз десем де болады. Ең бірінші вокал үйірмесіне келген болатынмын Саяпайға. Сосын музыкалық мектепке келдім. Ол жақта қазір 3-ші сынып оқимын. Менің де ол жақтағы спец менде дәстүрлі ән. Біз бірге қатысамыз. Ал мен ең бірінші Саяпайға келдім. 2 жыл болды қатысып жүргеніме. Сосын енді Төрехан ағайға барып жүрмін, домбыраға. Негізі оқушылар сарайы баланың өзінің ішіндегісін керек, қалай айтсам болады, ашуға көмектесуге үлкен мүмкіншілік деп санаймын. Алматыдағы балаларға өте күшті.
өз өзің таба аласың. Иә, бір жерде ішінде қаншама үйірмелер бар. Өте керемет. Қалай атын қойған? Үнжу Маржан. Қызық қой, 2 ат. Мен әулетте бірінші қыз болам. Барлығы мен алдымда ұл болады да. Сосын анам маған аяғы ауыр болады да. Сол кезде уже сезе бастайды ғой, ішінде қыз болатын сияқты дейді да. Мен негізі қатты апама ұқсаймын. Сосын тұрады да, мамам барады да, мен сізге қыз туатын сияқтымын дейді да. И түс көреді ғой, көлдің жағасында маржан тастарын, інжу маржан тастарын жинап жүреді. Сол кезде мама тұрады да, ана жақта, қызымның атын інжу маржан деп қоямын дейді ғой. Сөйтіп 2 атты маған қосып қойған болатын. Бір адамда 2 ат. Таң қалдым мен. Сүйікті кумирларың кім? Өте күшті сұрақ. Менің кумирім. Ол менің анам. Иә, сол ойлап жатқан. Менікі де анам. Ал өнерге қарайтын болса, Жанар Дуаева. Менікі де. Қаншайым? Толықтай келісемін, бірақ менде Жанар Дуаева емес, менде Динара Султан. Қазақ индустриясында. Ал ағылшын индустриясында болса, Билли Айлиш шығар. Или Mariah Carey. Өте жақсы. Керемет. Ал енді қыздар, сіздерден бір қонақ кәде болса. Онда біз кешудің рухтару деген ән айтайық. Жанға дауам мөлдір таза суын іштім бұлақтың, адалдықты, адамдықты жүрегіммен ұнатым. Ахоу, ахоу, жеке дара шапқан озат жүрек менің құмарым. Әсем әнмен тәтті күй қойшын өмірлік сыңарым. Ахоу, ахоу, ахоу. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен Керімсал және де Ақтекер. Сонымен қатар Войстин! Қош сау болыңыздар. Эй, әне! Қайсы кәне? Аниматор келді. Көрмей тұрсын ба не? Ой, Аяз ата кел, дегім кел, ұмытып кет, есікті аш, өткіз жібер, сосын тәпішкесін бер. Йоу, ет тұр асыл. Аяз ата алып келді жиған терге қасын. Таратып отбасына. Мейрамның басы бұл. Сарғаймаса әппақ қардың дәмі жалпы жақсы ғой. Ғажайып, расында. Сау болыңыздар.